аманат арқалаған фашист немесе қараторғай әні бекен ұлы. өткен ғасырдың сексенінші жылдары құмдағы ауылда сабан топырақ тилеп соққан бір қабат сег жылдық орта мектепте оқимын Мамырай туған соң мектепте қызу мереке басталады әуелі бірінші мамыр бейбітшілік күнін атап өтеміз одан кейін тоғынышы мамыр жеңіс күні де жетеді желпініп ауылда соғысқа қатысқан бар жоғы 7-8 ақсақал болушы еді біз оқып жүргенде үшеуі тіреді. бір қызығы осы үш ардагердің бірі жанғали атамыз жеңіс күні мерекесіне бірде қатысып бірде қатыспай шеттеп қалып жүреді. неге олай бертінде яғни 90 жылдардың ортасы институт бітірген соң өзім оқыған мектепте 4 жыл қызмет атқардым әр мектептің тәрбие саласына жауапты болдым баяғы 9-шы мамыр жеңіс күнін желпінтіп атап өтуге бел байладық ауылда ардагер тауылдан жалғыз тұяқ жанғали атамыз қалыпты әдеттегідей ақсақалды кездесуге шақырдық келді әлесімде, есімде ақшалған биік қасын кере көтеріп тобылғы таяғын ұмсына созып еденнің жырғына тіреп отырды бозторғайдың балапанындай шүпірлеп отырған оқушыларды бір шолып өтіп мәдени шараны жүргізуші маған бір қарады да тамағын кернеп алып сөз бастады менің соғысқа қатысқаным рас деп бір түйіп қойды «Тағыда тамағын кернеді бірақ тұтқында болдым деді ақсақал осылай деді де үнсіз отырып қалды оқушыларға бәрібір селт еткен ешкім жоқ жәкеңнің неге шеттей беретінін сонда барып түсіндім қысқасы соғысқа қатысқан бірақ немістердің қолында тұтқында болған жалғыз мен шұрайлы сұхбатымыз осылай басталды үрпиіп отыра беретін емес енді мен сұрақ қойдым тұтқында көп азап шектіңіз бе қайда азап ол бір естен кетпес бақытты күндер ғой не дейді мына кісі тұтқындағы адам бақытты бола ма соның ішінде овчарксы арсылдаған фашистердің концлагері адамдарды тірідей өртеп жатпаушы ма еді ақсақдың мына жауабы басыма боқ күрейтін ерні жырық темір күрекпен періп кеп жібергендей әсер етті мүмкін қалжыңдап отырған шығар бірақ қалжыңның адам емес миым әңкі тәңкі оқушылар да біртүрлі бізге таңырқап қарайды түрмеде шаттық болмайтынын олар да білетін сияқты ақсақал шын айтып отырсыз ба түрмеде бақытты болдым дегенді даусым біртүрлі дірілдеп жер асты өтте зікірлетіп отырған сопының үніндей міңгірлеп шықты ардагер көрік кеудесін бір көтеріп алды да рас айтам» деп нық түйді одан кейін бәрімізге мен бәрін басынан баяндайын сендер тыңдап алыңдар деп көне домбыраның қиюы қашқан үніндей тарғылданып естілетін қоңыр дауысымен күңірене сөзін бастады ақсақал соғыс басталмай тұрып әскерге шақырылдым арал сынан бізді арбаға мінгізді бір апта жол жүрдік түн қараңғысында пойыздан түсірді ну орманға алып барды ол жерде жаяу әскер қосыны бар екен сонда орналастық бір жылдан соң соғыс басталды шайқасатын қару жоқ екі адамның ортасында бір мылтық кезектесіп атамыз төрт күннің ішінде немістер ойранымызды шығарды қызыл әскерлер бөлініп бөлініп орман кезіп кеттік не болып жатқанын адам біліп болмайды кешікпей қолға түстік немістер барлық тұтқынды жаяу айдап үлкен қалаға алып келді сол жерден іріктеп дені сау жілік майы бүтін жастарды эшелонға теп германияға жөнелтті ішінде мен де кеттім тұтқындарды германияның батыс жағындағы орын тепкен үлкен концлагерьге алып келді онда жер асты және жер үсті екі шақты бар екен қол аяғымызға кісен салып тас қопартып қойды жұмыс ауыр бір күні барлық тұтқын жұмысшыларды жиып сапқа тұрғызды шамасы он мыңдай адам бар екен күн салқын оның үстінде арсылдаған ит жетектеген қарауылдар қаһарлы үлкен қаладан құдіретті бастық келіпті ол сонау шеттен бастап төрт қатарға орналасқан тұтқындарды жағалай сүзіп келеді саптың басында тұрған өзбек пе қазақ па біреуді саптан шығарып соститып тұрғызып кетті немістер ататын адамын осылай саптан шығарып шет, құдай сақтасын үлкен бастықтың қасында үйірлі қасқырдай бір топ офицер құрақ жүр тура мен тұрған тұсқа келгенде үлкен бастық шүйіліп тоқтай қалды еңгезердей адам екен жүзі тарғылданып өңі қуқыл тартқан бірақ жанары нұрлы сияқты сезілді нөкерлерінің біріне мені нұсқап міңгіреткендей болды жұлқынып тұрған бір жендет желкемнен біреу ұстап дедектетіп саптан алып шықты иманымды үйіріп жібердім бірақ үлкен бастықтың көзі маған қарап күліп тұр қазақсың ба деп ақырып қалды қапелімде аузыма сөз түспеді өңімбе түсінбе есеңгіреп тұрдым да қалдым үлкен бастық ей қазақсың ба деймін саған деп тағы ақырды мен қазақпын дедім үлкен бастық жымиып иек қақты бір офицердің жетегінде дедектеп кетіп барам дедектеген күйі ұштаптың екінші қабатындағы кең бөлмеден бірақ шықтым алдымда тағы екі ғазақ отыр арқаның тарлан бозында жылқы жайып жүріп кездескен қарақтар сияқты шұрқырай амандасып жатырмыз менің ізімді басып тағы тоғыз қазақ келді барлығы 12 болдық бәрімізді шұрқырата айдап апарып моншаға түсірді шыққан соң су жаңа киім кигізді құдаға келгендей ырғап жырғап қалдық не үшін бұлай бәрі құпия ортамызда жасы қырықтар шамасында бір қарақалпақстанның қазағы бар еді өзі аңқаулау адам сол кісі мүмкін бізді тойдырып алып ататын шығар деп сақалын қырып мәз мұнда қандай құпия бар ана үлкен басты қазақша қайдан біледі мүмкін қазақ емес пе екен өзі әй қайдам көкшегір ақтарғыл қазақ болуы мүмкін бе арада бір апта өтті біз тыңайып қалдық тамақ тоқ киім көк немістер бізге бұрынғыдай оқты көзін атпайды жып қарайды жетінші күн дегенде бәрімізді жеңіл қарауылмен жүк машинаға отырғызып алып жүрді тағы бір үлкен қалаға келіп кірдік биік дуалмен қоршалған берік қорғанның ішіне әкеп түсірді қонақ үйге орналастырды тамақтандырды түс соң қаздай тізілтіп алып жүрді кең сарайды өрлеп келеміз жағалай жасауыл қырғын қарауыл түкпірдегі бөлменің есігі ашылды мәссаған әнеу күнгі қазақша сөйлейтін фашист көкеміз сонау төрде манаурап отыр таза қазақша кәне жігіттер төрлетіңдер деп күліп қояды бізде құрақ ұшып ассалауды бірінен соң бірін жіберіп жатырмыз бастығымыз орнынан тұрып белдігін түзеп алды да кең кабинетте ерсілі қарсылы адымдап жүрді де кілт тоқтай қалып қараторға әнін білетіндерің барма дегені? білеміз деп шу еттік бірінші боп мен сырдың қараторғайын жібердім қағып астына ай маржан тағы айбірге өскен

бұрын аңғармаппын қараторғайдың түрі көп екен сырымбет жақтың бір жігіті арқаның қараторғайына басты сонымен кезек кезек қараторғайлатып жатырмыз әрең тоқтадық фашист бастық үнсіз терең күрсініп ойланып отыр біршама етіміз үйренген соң сіз кімсіз дегенді айттық бастық орнынан тұрды қасымызға келіп жайғасты сібір жақта тек қазақтар қоныстанған қарасу дейтін ауыл бар сол елдің ақсақалы ақмырзаның өкілілі боламын қазақша атым балдамер деді содан әңгімесін бастады Балдамен бірінші дүниежүзілік соғыста орыстардың қолында тұтынға түскен екен сібірде түрмеде болған содан 17 ші жылы патша құлап дүние бүлінгенде оны түрмеден босатқан бірақ өкпеге теген суықтың кесірінен өлімші қалге жеткен түрменің қырық тесік госпиталінде ажалын күтіп жатады бір күні госпитальге қою қара майы күшіктерін құлпыртып киген қазақтар келеді түрме бастықтарымен тамыр болу керек мына өлгелі жатқан немістің баласын маған бер деп сұрап алады ауруды жылы орап шанаға салады да ауылына тартады шанаға таңылған неміс есін жиса мұртты қазақ делебесін қағып қойып орманды жаңғыртып ән салып келеді екен сондағы әні осы қараторға екен Балдамердің есінде мәңгі жатталып қойған қазақтар ауру немісті үйіне әкеліп қысырақтың ғымызын беріп тың айтады. көк шыққанда адам қатарына қосылған балдамер немісше вальдамер жылға жетпей қазақша үйреніп балады. ақмырза алшыруқтағы ел жұртты шақырып той жасап балдамерге жілік ұстатып бала ғылады. Жыл жылжып жылдар ағып айлар өтеді балдамер қазақтардың ортасында ойнап күліп жүре береді бірақ заманның тарылып келе жатқанын аңдаған ақмырза балдаке балам саған айтар екі ұсынысым бар қайсын қабылдайсың оны өзің шеш бірінші айтарым үйленде осында қал аға інілерің бар сені жалғызсыратпайды екінші айтарым заман тарылып келеді алда қандай күн туары бір аллаға аян не болмаса еліңе қайт содан ойлана келе балдамер еліне қайтуға шешім қабылдапты ақмырза әкесі жиған алтын бұйымдарын сатып петерборға адам аттандырып төлқұжат жасатып береді содан 1930 жылы туған қаласы дрезденге оралады мені омбыға дейін шығарып салған ақмырза әкем балдамер қарағым саған бір аманатым бар қай жерде қазақтың баласын көрсең қамқор бол деді мен көкеме ант бердім қазір германияның солтүстік өңірі бойынша стратегиялық маңызды құрылымды басқарып отырмын көкемнің аманатын орындайын деп тұтқындарды аралап осы қазақ болар дегендердің бәрін құтқарып жүрмін барлығымыз балдамердің әңгімесін көзімізге жасалып алып тыңдадық балдакең бізді текке жатқызып қойған жоқ жұмыс жасатты жергілікті адамдармен тең дәрежеде өмір сүрдік тіпті өзіне қарасты құрылымның барлық шенд офицерлерін жинап алып бізге концерт қойғызды сайрандаумен екі жарым жыл өтті бір күні бәрімізді балдамер шақырды Осылайда, осылай да осылай соғыс тағдыры қиындады немістер жеңілетін түріміз бар ертең сендер елге барғанда бәріңді тексереді атып жіберуі де мүмкін сондықтан мен сендерді басқа жаққа ауыстырмақпын италияға барасыңдар сонда американдықтардың бақылауына өткен соғыс тұтқындары бар соларға қосамын барлық құжаттарыңды сақадай сай жасаттым американдықтардың қолында болғандарды совет елі жазалай қоймас екінші шартым бір біріңді ұмытпаңдар және ешкімге айтпаңдар жанғали қария бұл әңгімен сендерге тұңғыш жүрет айтып беріп отырмын көреген қазақ ақмырзаның аманатының арқасында түрмеден аман шығып бір қайырымды фашист балдамердің арқасында елге келген соң сотталмай аман қалдық деп әңгімесін аяқтады бекен қайратұлы оқыған Сонғат ғазиз